Сәлематсыздар ма, балалар? Мен Оразова Кадиша Аштайқызы, Жамбыл облысы Тұрар Рысқұлов ауданы Ақтоған шағын орталықты орта мектебі тарих пәнінің мұғалімімін. Балалар, назарларыңызға ұсынылған суретке назар аударыңыздар. Қазақ зиялыларының 20 ғасырдың басындағы саяси белсенділігі немен байланысты? Қазақ халқының қандай мақсат мүдделерін қорғауы мүмкін? Суретте көрсетілген аттаскер мен қазақ зиялыларының арасында қандай байланыс болуы мүмкін? Дұрыс айтасыздар. Сонымен балалар, сабақтың тақырыбы неліктен Алаш партиясы халық қолдауына ие болды? Сабақтың оқу мақсаттары: Алаш партиясының ұлттық мемлекеттілікті жаңғыртудағы саясатын талдау және ұлттық баспасөздің қоғамдық саяси сананы оятудағы рөліне баға беру. Зерттеу сұрақтары: Алаш партиясы ұлттық мемлекеттілікті жаңғыртуда қандай саясат жүргізді? Ұлттық баспасөздің қоғамдық саяси сананы оятудағы рөлі қандай? Назарларыңызды енді видеоға аударыңыздар. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз неліктен Алаш партиясы халық қолдауына ие болды. Бүгінгі сабақта қазақ зиялыларының 1917 жылғы шілде айындағы ұлттық партия құруымен және партия бағдарламасы жобасын дайындауымен танысамыз. Оқушылар, еліміз егемен болып, атымыз шартарапқа танылып жатқан кезімізде еліміздің өткенін жаңғырту әр азаматтың қасиетті борышы. Қазақ тарихында 20 ғасырдың бас кезі түрлі оқиғаларға, саяси өзгерістерге толы кезең. 20 ғасырдың бас кезеңдегі ұлт азаттық қозғалыс тарихының өзекті мәселелерінің бірі Алаш партиясының құрылуы, оның тарихи негіздері, саяси әлеуметтік сипаты және тарихта алатын орны. Қазақ зиялылары саяси партия құру әрекеті бірінші орыс революциясы жылдарында қолға алынған болатын. 20 ғасырдың басындағы елдегі аласапыран қиын кезеңде халықтың қамын ойлаған саяси күш Алаш қозғалысы болатын. Қазақстандағы ұлттық демократиялық қозғалыс 1905 жылдан басталады. Сол кезеңдегі маңызды оқиғалар қатарына кадеттер партиясындағы қазақ бөлімшесінің құрылуы, қазақ газетін шығару, петициялық қозғалыстар, мемлекеттік думада қазақ халқының мүддесін қорғау, митингілер мен съездер шақыру сияқты оқиғаларды жатқызуға болады. 1905 жылдың желтоқсанында Оралда 5 облыстық қазақ өкілдері өз съезін өткізіп, Ресей конституциялық демократиялық кадет партиясының бөлімшесін құруға әрекет жасады. Кадеттер партиясының бағдарламасын негізге ала отырып, Ахмет Байтұрсынұлы және тағы басқа өкілдер оны өлкеде құруды көздеді. Алайда Ресейдегі кадеттердің орталық комитеті дала өлкесінде ұлттық бөлімше құруды қолдамады. Сондықтан саяси партия ұйымдастыру мәселесі кейінге қалдырылды. Ақпан төңкерісінен кейін 1905 жылдан бастап өмір сүрген Алаш қозғалысы қайта жанданды. Осындай қиын қыстау сәтте қазақ ұлттық демократиялық қозғалысының көсемдері жағдайдың және саяси күштердің тез өзгеруін есепке ала отырып, жалпы қазақ съезін өткізуді жылдамдату туралы шешім қабылдады. Кадеттер басқарып отырған уақытша үкімет Қазақстанда патшалық самодержавияның саясатын жалғастырды. Үкімет ұлттық мәселені шеше алмады және аграрлық мәселені шешуге асықпады. Өз жолын өзі анықтау немесе басқа да езілген ұлттардың тағдыры сияқты мәселелер келгенде, уақытша үкімет оны шешуді ойластырған жоқ. Осындай себептердің ұлттық демократиялық қазақ зиялыларының көсемі Әлихан Бөкейханов қазақ газетінде өзінің кадеттер партиясының шығатынын және қазақтың жалпы ұлттық партиясын құрғысы келетінін мәлімдеді. Былай дейді: кадеттер партиясы жерді жекеменшікке беру керек деп отыр. Біздің жағдайымызда жерді жекеменшікке берсек, біраздан кейін қазақтар жерсіз қалып, қайыршылыққа ұшырайды. Кадеттер партиясы ұлттық автономияға қарсы шығып отыр. Біз Алаш туын жоғары көтеріп, ұлттық автономия құруды ұмтыламыз дейді. Сол себепті кадеттер партиясының шығып, Алаш партиясын ұйымдастыру қажет деген шешімге келдік дейді. 1917 жылы 21-26 шілдеде Орынборда бірінші бүкіл қазақ съезі болып өтті. Съезге Семей, Торғай, Ақмола, Орал, Сырдария, Жетісу облыстарынан
Бөкей ордасынан және Ферғана, Бұхара, Хиуадағы қазақтар қауымдастығынан делегаттар қатысты. Съезде Алаш ұлттық партиясы құрылып, оны атқару комитеті сайланды және оның бағдарламалық мақсаты анықталды. Партияның баспасөз органы болып қазақ газеті бекітілді. Съездің күн тәртібінде 14 мәселе қаралды. Олар мемлекеттік басқару жүйесі, қазақ облыстарының автономиялығы, жер мәселесі, халық милициясын ұйымдастыру, земство, халық ағарту сияқты 14 мәселе қаралды. 1917 жылы қазақ зиялы қауымының өкілдері өз ұлттық мүдделері мен Ресейдің либералдық интеллигенциясы мүдделерінің арасында үлкен айырмашылық бар екенін толық түсіне білді. Қазақстанның тәуелсіздігі үшін алаштықтар заңды саяси әдістермен күресті. Мемлекеттік құрылысты демократияландыру мәселесі бойынша алаштықтардың көзқарасы жүйелігімен ерекшеленді. Ең басты талаптары қазақ халқын жерлерін біріктіру, отарлау кезінде бұзылған аумақтық тұтастықты қайта қалпына келтіру болды. Бүкіл қазақ съезі Алаш қазақ ұлттық саяси партиясын шын мәнінде заңдастырды. Атқару комитеті негізінде партияның басқарушы органы сайланды. 1917 жылдың 21 қарашасында қазақ газетінде Алаш партиясының бағдарламасы жарияланды. Партияның бағдарламасы Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатұлы және тағы басқа өкілдер қатысты және жасады. Партияның бағдарламасы 10 тараудан тұрды. Алаш партиясының басшылары мен мүшелері қазақ халқын отарлық езгіден азат ету бағдарламасының төңірегінде топтасты. Алаш қазақ халқының нағыз ұлттық либералды демократиялық партиясы болды. Оқушылар, бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Бүгінгі үй жұмысы 53-ші беттегі сұрақтарға жауап беру және 54-ші беттегі кестені толтыру. Балалар, видеоны көріп болсақ, сонда қосымша көмекке сүйеніп, бірінші тапсырманы орындауға кірісейік. Бірінші тапсырма – газет бетін жасау. Тапсырманың дескрипторлары: Алаш партиясы және қазақ зиялыларының жер, тәуелсіздік, теңдік идеялары туралы ақпараттарды қамтиды. Қазақ зиялыларының қызметі мен рөлінің маңыздылығы туралы пікір жазады. Ғаламтордан белгілі тұлғалардың пікірін алуларыңызға болады. Алаш партиясының идеяларының қазіргі заманмен байланысы туралы пікір жазады. Қазақ газеті мен Айқап журналының бірінің бетінің көркем безендірілген постерін жасайды. Тайм-менеджментті сақтап, таныстырылымын жасайды. Таныстырылымға 3 минут беріледі балалар. Ал іске сәт. Екінші тапсырма – рафт әдісімен тарихи хат, дескрипторлары. Хат бір тұлға атынан нақты аудиторияға арналып жазылады. Көлемі 110 сөзден кем болмайды. Тарихи терминдерді дұрыс қолданады. Дәйектерді, аргументтерді келтіреді. Қорытынды ой түйін жасайды. Рөлдерге сіздерге Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Дулатов, Әлімхан Ермеков тұлғалар есімдері беріледі. Аудитория: жұмысшылар, зиялылар, ауыл тұрғындары. Формат еріктеріңізде күнделік түрінде, болмаса есеп беру, немесе үндеу және бұйрық түрінде де болуы мүмкін. Тақырып: Алаш партиясының бағдарламасы. Сұрақтар бар ма? Жоқ болса, онда балалар рефлексия кезеңіне көштік. Рефлексияны білемін, білгім келеді әдісімен жасайық. Бірінші бөлікте білемін. Осы мәселе туралы не білемін, соны жазамыз. Білгім келеді. Келесі бөлікте не білгіңіз келеді осы мәселе туралы, соны жазайық, толтырайық. Сонымен балалар, алаш азаматтарының басым көпшілігі социалистік идеологияны, таптық принципке негізделген большевиктер күресінің бағдарламасын қабылдай қоймады. Алаштықтар
қазақ қоғамы тұтасымен социалистік революцияға дайын емес деп есептеді. Алаш партиясының басшылары мен мүшелері қазақ халқын отарлық езгіден азат ету бағдарламасының төңірегіне топтасты. 20 ғасыр басындағы қазақ ұлт зиялыларының қоғамдық саяси қызметінде ұлтшылдықтың, буржуазияшылдықтың ешқандай да белгісі болған емес. Алаш қазақ халқының нағыз ұлттық либералды демократиялық партиясы болды. Сабақ аяқталды. Сау болыңыздар.